Бұл оқиға 32 жасар Сара Сэнд туралы. Сара 32 жасында ажырасқан 3 баласы бар ана еді. Оның бір ұлы және 8 балалары бар. Оны күйеуі тастап кеткен. Ол ата-анасымен бірге тұрып жатты. Сара Сэнд жалғыз ана ретінде пәтер алуға өз ретін күтіп жүрді. 2014 жылы оған мемлекет Сильвертаун ауданында Лондонның шығыс жағынан армандаған пәтерін берді. Жаңа ауданға ол тез бейімделіп кетті. Келе сала жұмысқа тұрып, балаларын мектепке орналастырды. Оның тұрып жатқан үйіне қарсы үйде 77 жасар Майкл Плиздет деген шал тұрды. Ол шал пәтерінде жалғыз өмір сүрді. Оны көршілері жақсы көрді. Көршілер онымен күнде көріскенде әңгіме дүкен құратын. Ол өте сыпайы, жақсы адам еді. Бұл шалмен Сара да жақсы араласып кетті. Сара жұмысынан қайтып келе жатқанда сонымен біраз уақыт бойы әңгімелесетін. Сара оған кейін тамақта жасап беретін болды. Бұл шалды жайдан жай айтып жатпағанымызды түсінген шығарсыз. Сіздермен бірге куәгер каналға жазылып лайк басып, төменге пікірлеріңізді қалдырып кетіңіз. Ендеше жалғастырайық. Жиырма 8 қараша 2014 жылы сағат кешкі 8:28-де мына бейнекамерада көрсетілгендей Сара лифтке кіреді. Ол лифтпен 5-ші қабатқа, яғни Майкл Плиздет тұратын қабатқа көтерілді. 22 минуттан кейін Сара лифтке қайта кірді. Кірген кезде оның қолында пышақ бар еді. Сара төменгі қабатқа түсіп, ғимараттан шығып кетеді. Сол кезде шал пәтерінде өліп жатқан еді. Сара шалды пышақтап өлтіріп кетті. Сонша жақсы араласып жүрген, тамағын жасап беріп жүрген Сара бұндай қылмысқа қалай барды? Неге деген сұрақ туындайды. Бұл шал газет-журнал сататын дүкенде жұмыс атқарды. Кейде ол газеттерді сараптау үшін жас балаларды көмекке алатын. Сол жас балалардың бірі 12 жасар Сараның үлкен баласы Брэдли еді. Брэдлиге ол жерде жұмыс істеген ұнады. Ол бар ынтасымен жұмыс жасады. Арасында өзінің егіз інілерінде сол жұмысқа апарып бірге жұмыс жасайтын. 12 жасар баланы басқа еш жерде жұмысқа алмайтын. Сондықтан соң Брэдли сол жерде жұмыс істеп анасына кішкентай болса да қаржылай көмектесті. 2 апта өткеннен кейін Брэдли үйге келіп анасына енді шалда жұмыс істегісі келмейтінін айтты. Себебін білген кезде Сараның тілі байланды. Күздің қараша айы еді. Екі егіздің біреуі шыдамай анасына жылап бәрін айтып берді. Сол күні шал екі егізді жұмыстан кейін үйіне шақырған. Егіз балалар шалға сенгендіктен оның пәтеріне ештеңке ойламай барған. Үйге кіргеннен бастап шал өзгере кеткен. Ол екі кішкентай балаларды ұрып соғып, зорлаған. Бұл әңгімені естіген үлкен баласы Брэдли де анасына оны да шал зорлағанын айтқан. Ол осығанға дейін анасына бұндай нәрсені айтуға ұялған. Бұны естіген Сара полицияны шақырды. Келген полиция қызметкерлеріне Сара және Сараның 3 баласы бәрін жайып салды. Полиция қарама қарсы үйге барып, шалды тұтқынға алды. Тұтқынға алынған шал көп ұзамай босатылып шықты. Өйткені ол өз күнәсін мойындамады және дәлел болмады. Бұл іске анық ілмектер болмағандықтан полиция шалды босатып жіберген. Бұл шалдың оқиғасын айтатын болсақ. Шалдың бұрынғы шын есімі Робин Молд. Ол осы уақытқа дейін 20 рет сотталған еді. Ол кәмелетке толмаған жас өспірімдерді зорлаған үшін түрмеге бірнеше рет қамалған. Ол аты жөнін ауыстырып, осы бір ауданға Сараның алдында бірнеше уақыт бұрын ғана көшіп келген. Ол әдейі Сарамен жақсы қарым-қатынас құрған. Оның мақсаты оның балаларын зорлау еді. Бұл шалды полиция босатқаннан кейін ол үйіне қайтты. Оны үй жағында көрген Сара аң-таң қалды. Ол полицияға хабарласып, оның көшеде жайбарақат жүргенін полицияға жеткізді және полицияға ол балалар үшін қорқатынын айтты. Полиция Сараға егер қорқатын болсаңыз басқа жерге көшуді ұсынды. Сара бұл жауапқа көңілі толмады. Ол балалар үшін қатты уайымдады. Ол балаларды алып әке-шешесінің үйіне көшіп кетті. Балалармен болған оқиға Сараны қатты қынжылтты, ол іштей күйді. Балаларын бұндай сұмдықтан қорғай алмаған Сара түнде ұйқысыз қалды. Сараның ішінде уайым, қайғы орын алды.
Бұл оқиғаны естіген көршілер, таныстары балаларын өсектеді. Бұған шыдай алмаған Сара сол 28 қараша күні шалдың өмірін кесті. Сол күні кешке Сара 2 бөтелке шарапты ішіп, әке-шешесінің үйінен өзінің пәтеріне жолға шықты. Ол пәтеріне келіп, балаларының кішкентай кезіндегі суреттерін қарап қайғырып қатты жылады. Одан кейін терезеден шалдың терезесіне бірнеше уақыт бойы қарап тұрды. Одан ол ас бөлмеге барып, пышақты алып төменгі қабатқа түсіп кетті. Ол шалдың пәтеріне жеткеннен кейін есікті қақты. Есікті ашқан шал Сараны көріп таң қалды, өйткені Сара келеді деген ой ода болмады. Сара шалдың пәтеріне баса кіріп кетті. Ол шалға жасаған қылмысын мойындатуға тырысты. Бірақ шал оған көнбеді. Сара шалдың ісінен, әңгімесінен одан таң қалды. Өйткені Сара білетін мейірімді, сыпайы сөйлесетін шал енді болмады. Онымен сөйлесіп тұрған шал дөрекі, әңгімені күлкіге айналдырып, оны мазақ қылып тұрды. Шал балаларын зорламағанын және оның балалары өтірікші екенін айтып күлді. Сара көп ойланбай өзімен алып келген пышақпен шалдың кеудесінен 1 рет, одан тағы 8 рет пышақтады. Шал еденге құлап, қансырап жатты. Сара пәтерден шығып төменгі қабатқа түсіп кетті. 1 сағат өткеннен кейін Сара өз еркімен полиция учаскесіне барып жасаған қылмысын мойындады. Сараға қарсы сот қыркүйек айы 2015 жылы болды. Сараны 7 жылға бас бостандығынан айырды. Сара соның 3 жылын отырып түрмеден шықты. Ол түрмеде болған кезде, балалары Сараның әке-шешесімен тұрды. Түрмеден шыққан Сара тілшілерге берген сұхбатында былай деді: "Шалды өлтіргенім үшін мен уайымдамаймын, мен жазамды өтедім, қуанатыным енді ол шал балаларға қиянат жасай алмайды" деді.